Алматыда ең үлкен теннис орталығы салынбақ. Құрылыс жұмыстары осы жазда басталады. Ал орталық стадионның жанынан халықаралық турнирлерге арналған тағы бір спорттық нысан бой көтереді. Салынатын ғимараттардың эскизімен әріптесім Тоғжан Жалғасбекқызы танысып келді. Мына бос орынға жақын арада Алматыдағы ең үлкен теннис орталығы салынады. Жазда Алатау ауданындағы Алматы аренаның қасында ауқымды құрылыс басталмақ. Предполагаем строительство теннисного центра. Жоспар бойынша теннис орталығының сыртында 10 корт, ал ішінде 4 корт болатын нысанның жалпы аумағы 1 және 6 гектар. Алматыда теннис спортының танымалдылығы артып келеді. Қазір қалада 10-нан астам үлкен клуб бар екен. Спортшыларымыз да бұл спорт түрінің даңқын асқақтатып жүр. Осы жылы Дмитрий Попко, Тимур Хабибуллин және Александр Бублик халықаралық турнирлерде топ жарды. Все мы прекрасно помним. Өткен жылы Әуезов ауданында елбасының қатысуымен теннис орталығының ашылғанын бәріміз білеміз. Бүгінде бұл орталықтың жүктемесі 100%-ға жетті. Яғни жаңа нысандар салуға себеп бар. Жаңа теннис орталығы қыс мезгілінде ашылады және 800 адамға дейін қабылдай алады деп жоспарланып отыр. Трибуна западной стороны. Трибуна будет рассчитана на 4839 мест посадочных, 8 беговых дорожек. Легкоатлетических, а внутри поле, футбольное поле. Орталық стадионның директоры қосалқы алаңның эскизін көрсетті. Жазда құрылыс жұмыстары басталып, келесі жылы ол дәл осындай кейіпке енетін болады. Но мы немного ужаты. Бізге берілген аймақ үлкен болмағандықтан жобалаушылар қосалқы алаңды Есентай жақтан орталық стадионға қарай созып орналастырды. Мына жасанды шөптеселген алаңдар сүріледі, себебі мұндағы жүгіру жолдары жаңа алаңда болады. Қазір қоқыс алаңына көбірек ұқсап тұрған аймақ жақында өзгеріп шыға келеді дейді Айдар Байжұманов. Нысан УЕФА-ның стадиондар рейтингі бойынша 3-ші санатқа сәйкес келеді, яғни халықаралық жарыстар өткізуге болады. Кроме этих беговых дорожек будут. Жүгіру жолдарынан бөлек ядро, диск, найза лақтыру және басқа да жеңіл атлетика спортының түрлері болады. Бұл жерде халықаралық жарыстарда еліміздің намысын қорғайтын кәсіби клубтар мен кәсіби спортшылар жаттығады. Айтпақшы, Сәтбаев көшесіндегі көпшілікке танымал ойын алаңында өзгеріске ұшырайды. Оның орнына балаларға арналған Қайрат футбол академиясы салынбақ. Ал орталық мәдениет және демалыс саябақ аумағындағы велотректор жаңғырту жұмыстары толығымен аяқталды. На сегодня в целях развития массового спорта. Қазір қалада бұқаралық спортты дамыту мақсатында спорттық Алматы жобасы жүзеге асырылуда. Осы жоба аясында жүзу, гольф және тау шаңғысын үйрету жоспарланған. Бүгінде алматылық балалар спорттың 69 түрін меңгеруде, жақында барлық секцияларға онлайн түрде жазылуға мүмкіндік болады. Тоғжан Жалғасбекқызы, Нұржан Оразбеков, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.